қыз өссе елдің көркі сайысында бізге берілген тапсырма бойынша ас мәзірін дайындап әкелдік. Ас мәзірі балықтан жасалған, ішінде құрамында күріш бар, сәбіз бар, дәмдеуіштер қосылған. Өзінің формасын жоғалтпай, осылай әдемі қылып формада жасадым. Пеште пісірілген, бұқтырылып. Оны қазір Амина екеуміз әдемі қылып мұны не бұл? қызанақты қойып шығамыз. Осылай қойып.